Шахарда қала әкімдігі мен Аманат партиясының ұйымдастыруымен жастарға жұмыс жобасы аясында жәрменке өтті. Халықты мамандықпен қамту шараларын іске асыру барысында 22702 жас мансап орталықтарының қызметіне жүгініп, оның ішінде 9133-і жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында жастарға жан-жақты қолдау көрсету мемлекетіміздің басты міндетінің бірі және еңбекпен қамтитын түрлі шаралар арқылы жыл сайын 100 мың жасқа жұмыс беру керектігін ерекше атап өткен болатын. Арбат алаңында өткен жәрмеңкеде 70-ке жоқ жұмыс беруші мекеме мемлекеттік қызмет, жеңіл өнеркәсіп, қызмет көрсету салалар бойынша 700 мыңға жоқ бос жұмыс орындарын ұсынды. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің еңбек кезет порталында бүгінгі күнде 1908 бос жұмыс орындары жарияланған. Басты мақсат жастарды тұрақты жұмыспен қамту. Мекемелерден жұмыстар ұсынылып отыр, уақытша жұмыс ұсынылып отыр. Жастар практикасы бойынша, алғашқы жұмыс орын бойынша қазіргі таңда мынау жастар келіп танысып жатыр. Биыл бітіруші түлектер келіп жатыр, танысып өздерін жастар практикадан өтуге. Одан бөлек мемлекеттік мекемелерде өздерін бос жұмыс орындарын ұсынып жатыр. Жалпы одан бөлек бізде мынау Шымкентке үш өңірден өздерін жұмыс орын бос жұмыс орындарын әкеліп отыр облыстарымыз. Одан бөлек мынау өңір аралық көші-қон бойынша қоныс аудару бойынша Ұлытау облысы, Солтүстік Қазақстан облысы және Павлодар облысынан делегациялар келіп отыр. Олар да өздерінде үлкен кәсіп орындарынан бос жұмыс орындарына келіп жатыр. Бұндай жәрменке бұл осындай жастарға арналған биылдыққа бірінші мәрте болып жатыр. Үлкен республикалық деңгейде Аманат партиясымен мынау біздің еңбек әлеумет қорғау министрлігімен қолдауымен бірге өтіп жатқан жастарға арналған бұл үлкен іс-шара бірінші мәрте. Алайда бұдан бөлек бізде бос жұмыстары бойынша біз жылына екі рет өткіземіз. Үлкен осы Арбат алаңында және де біздің көрме орталығында өткізіп жатырмыз. Нәтижесі бар. Көбінесе қоныс аудару бойынша көп өткен жылда осы жәрмеңкеге қатысып басқа өңірге көшкен отбасылар бар. Одан бөлек осы жәрмеңкенің арқасында жастар жұмыс тауып кеткен жастар да көп, нәтижесін береді. Статистика сүйенсек, мысалы үшін өткен жылы тұрақты жұмыс орнына жастардың арасында орналасқан бойынша бізде өткен жылы 7 мыңдай жастар жұмыссыз ретінде тіркелген болса, оның бір 70% уақытша жұмыс орынға орналасып, одан кейін тұрақтыға алынып қалған. Қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 16 мыңнан астам ресми түрде тіркелген 16 мыңнан астам адам бар. Оның арасында 9 мыңы біздің белсенді шара қатысып отыр, уақытша жұмыс орынға. Қалғандарына жұмысынан айырылған бойынша төлемдер алып жатыр. Қалғандарына қазір жұмыстар жүргізіп жатырмыз орналастыру бойынша. Сайлауалды бағдарламаның бізде 9-ші тармағы бойынша 2023-2027 жылы біз 45 мың жасқа тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек. Сол сайлауалды бағдарламаның аясында мына бүгін Шымкент қаласының әкімдігіменен жұмыспен қамту басқармасыменен бірлесіп бүгін осындай іс-шара жасап жатырмыз. Енді жұмыссыздықты жою бірінші мақсат. Өздеріңіз білесіздер, жұмыссыз жүрген жастар өте көп. Енді Шымкент қаласы ол жас қала. Сондықтан осы Арбатта ашық алаңда партия менен әкімшіліктің бірлесіп осындай үлкен шара ұйымдастырып жатырмыз. Республикалық жәрмеңкеге Павлодар, Ұлытау және Солтүстік Қазақстан облысының еңбек мобильділігі орталығының өкілдері де қатысты. 1499 жас азамат бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздерге оқуға тіркелген. Ал Сандуғаш Маратқызы тұрақты жұмыс табу үшін жәрмеңкеде өз түйіндемесін ұсынып, түрлі жұмыс берушілермен әңгімелесті. Ол архитектура саласында алған білімін және қабілеттерін көрсетіп, өзіне сәйкес келетін жұмыс орнын табуға ниеттімін дейді. Сол жайлы осы жастар практикасы бойынша жұмыс іздеуге келдім. Жастарды жұмыспен қамту орталығына бардым. Сол кезде маған хабарлады. Осы четверг күні сағат 10-да осы Арбатта осындай нәрсе ұйымдастырылып жатыр деп, сол жақ арқылы біліп мен осында келдім. Тәжірибесі әрине, мен өйткені бірінші рет жұмыс істеп жатырмын ғой дипломмен. Әзірше тәжірибе жинау маңызды. Қазіргі таңда архитектура бойынша, өзім мамандығым бойынша мен қазір мына жақта уже сөйлесіп
номерімді қалдырып, понедельник күні баруға уже не өтініш жасап қойдым. Айта кетсек, жыл басынан бері 3143 жас осы бағытпен уақытша жұмыс орындарына жолданып отыр. Ал тұрақты жұмыс орындарына 3355 жас орналастырылды. Жалпы Шымкент қаласындағы 2024 жылдың 1-ші 90-ында 15-35 жас аралығындағы жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 2.9% құрап отыр. Баутан Есенгелді, Ғалымжан Жұмаділлә, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.